Пікір мен пайым. Дастан, қалай жағдай? Қалайсың, Дидар? Ақылдап. Мына жақта не істеп жүрсің? Сол үй документтерін жасап. Бітірдің ба шаруаларыңды? Жоқ, анасы дұрыс емес, мынасы дұрыс емес деп қайтара береді. Мен саған бірдеңе айтайын. Сен бара бергенше пара бер. Бара бергенше пара бер деген пікір дұрыс па? Пікір. Мен қазіргі заман ашық айтарсыз ғой, қазір пара мен қазіргі биік оқу орындарына келсек, сол пара арқылы өтіп жатыр ғой. Дұрыс емес әрине. Өйтпесең өмір сүре алмайтын барасың. Дұрыс қой. Жоқ ғой. Пара харам ғой. Дұрыс емес. Жоқ, білмеймін. Жоқ ғой, оның бәрі өтірік. Күнә нәрсе. Әрине дұрыс емес. Со пара беруді адамдардың өздері де жаман үйреткен, бірақ пара бермесең кісің алға жүрмейді. Пара дұрыс емес. Пайым. Әрине дұрыс емес. Кішкене пара берді ма, үлкен пара берді ма, ол біздің мемлекетке үлкен кедергі, зиян келтіреді. Қай салада болсын, пара бермей тезірек шешейін дегенмен, ол құқыққа қарсылық, заңды бұзушылық болып саналады. Оған қылмыстық жаңа кодекс бар. Ол жерде өте қатал шаралар қабылданған. Егер пара берген болса, пара алған болса, қазір үлкен айыппұл енгізілген. 2 жылдан 5 жыл, 12 жылға дейін бостандығынан айырылады. Меніңше бұл қате пікір тек қана бір жеке тұлғаның ғана емес, дәл қазір осы қоғамдық дертке айналып бара жатыр. Бұл дерт бүкіл қоғамды жайлайтын болса, қоғамдағы тоқырауға, арты репшіруге бұдан да үлкен қақтығыстарға алып келеді. Бұрыс пікір, өкінішке орай бұл шаруашылық механизмнің бір бөлігіне 90 жылдар айналды. Әрине коррупциямен күресу ол бір жылдың бір күннің ісі емес. Ондай пікірдің дұрыс емес екендігін әркім өзі біледі. Қазақта мақал бар ғой, бір қарын майды бір құмалақ шірітеді деген. Сондай жаңағы бір келеңсіз істер халықтың арасында осындай әңгімелер туғызады. Біздің халықта жемқорлыққа болсын, келеңсіздіктерге болсын, әділетсіздікке болсын күрес әрқашанда негізі таза адамдардың жүрегінде бұрын орнаған. Ол қазір де бар. Сондықтан да бұны мемлекет, Нұр Отан партиясы қазір мемлекетіміздегі ең келеңсіз істердің бірі ретінде көріп, соған қарсы күрес жүргізу үстінде. Әрине дұрыс емес. Бере салып адам құтылып кетеді деп ойлайды. Бірақ ол олай емес қой. Ол тек қылмыстық кодексте ғана емес, сонымен қатар бізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресу туралы заңда қарастырылған. Бізде қазір тек пара алудың өзін қарастыратын болсақ, жауаптылығы бойынша бірінші рет жасалған осындай құқық бұзушылыққа қарсы 50 еселенген айлық көрсеткішке дейін айыппұл. Ал одан да ауыр жаза ретінде мысалы бірнеше топпен жасалатын кезде мүлкі де тәркіленеді. Топпен жасалса 70 айлық көрсеткіш, бір жылдың ішінде жасалатын болса одан да көп аса көрсеткіштерге, айлық көрсеткіштері көбейіп отырады. Бұл пікір әрине дұрыс емес. Заңға бағыну керек. Ең бірінші заңға бағынып, заңмен біз өмір сүруіміз керек. Ішкі істер министрлігінде өзімді қауіпсіздік деген басқармалар, бөлімдер, департаменттер бар. Қызметкерлер өз жұмыстарын атқаруда. Оның ішінде біз күнделікті жеке құраммен бұл салада өз жұмысымызды атқарамыз. Күнделікті жаңағы азанғы нұсқауы болсын, кешкі нұсқауы болсын, жаңағы өздерінің арнайы сабақтары өтеді. Коррупция заңына сәйкес зачеттар, емтихандар қабылданып жатады. Омар разиаллаху анхумнан келген бір риуаят еткен хадисте пайғамбарымыз беруші де параны, алушы да тозақта деген. Ақиқатында иманы кәміл, исламнан хабары бар, Алланың кітабы Құраннан, пайғамбарымыз сөйлесе хадисінен хабары бар адамдар, олар әлхамдулилла бұл параға жол бермейді. Шариғат тыйым салып қойған нәрсеге біз өзіміз үкім шығарамыз келеді. Жарайды ғой, бұл дүниеде парамен құтылармыз, бірақ ақыреттегі азап ше. Сондықтан бұл пікір дұрыс пікір емес. Ал енді осындай жалған пікірді халықтың ішіне таратып, осындай берсең осындай құтқарамыз, пәлен қыламыз дейтін мынау алаяқтар шыққан. Ал енді сол пікірге сіз көніп,
сол пікір арқылы енді сол парадан жейтін болсаңыз да тозақ отынан жеген болады. Құдай сақтасын. Ал енді бала шағаңызға жеңсеңіз, адал нәрсе жегізіп атқан жоқсыз. Түбінде ол бір жерден шығады. Пара? Пара беруге болмайды ғой. Бәрі сөйтіп айтады. Ұсталып қалсаң кетесің ғой. Енді ұсталмаудың жолдары бар шығар. Сонда да Дидар, сен осындай жағдайда болып көрдің бе? Пара беру жағдайына түскен кездеріңіз болды ма? Пікір. Ондай жағдай өз басым түспеппін. Ондай жағдайлар болып жатады, бірақ өзі Аллаһтың қалауымен, әр нәрсе Аллаһтың қалауымен шешіледі барлық нәрсе. Оны бермесеңіз де сол нәрсеге жетуге болады да негізі. Бірақ көп адамдар оған теріс қарайды да, ақша бермесек бітпейді деп өзіміз беруге тырысамыз да бізше. Өзіміз құртамыз да қоғамның былай айтқанда тәртібін. Сөйтіп сондай психология бізде қалыптасқан. Жоқ, ол мен Совет үкіметінің несімін, ол кезде ондай болған жоқ. Ол кезде мысалға оқу бітіресің, деп орның бар, направление береді, таяққа барасың. Жоқ. Құдайға тәуелді, Құдай жолымен жүреміз, ондай ештеңке болған жоқ. Болды, бірақ мен ондай ешқандай пара беріп неткен емеспін. Ол болғаны болған, бірақ ондай беріп көрген жоқпын. Не үшін беруім керек мен? Түскім деген бе, жаңа түспеймін де иншалла деп айтайын. Пара расында сұрайды. Өте наглым образымды сұрайды. Енді қалтасы бар адамдар беріп жатады, ебін тауып. Қалтасы жоқ адамдар жүреді сөйтіп тентіреп. Иә, ондайлар болады. Пайым. Ол бергенде алғанда адам ол ауруға шалынған сияқты кедергі әкеледі. Егер өнеркәсіп мәселесінде, денсаулық саласында, білім саласында пара берсе, ол ешқандай білім бермейді. Өзіңіз білесіз. Студент егер өз емтихан пара беріп баға алса, ол кейін қандай маман болады. Егер энергетика или жол саласында ол пара алып, пара беріп, сондай бір құрылыс жасаса, ол үй құлап кетсе, құлдырап, ол көпір құлап кетсе, оның өзі, өзінің туған туысқандары, өзінің жолдастары сол жерден өтіп бара жатып, ол шұңқырға түсіп кетсе, ол қандай дерт, қандай әсер береді қоғамға өзіне. Егер ол ұрланып кеткен қаражаттан кәдімгі жарық болмаса көшеде, ол тек қана қосымша қылмыстыққа әкеледі. Сол үшін бұл өте дұрыс емес. Барлығымыз жұмылып ашық жасайтын болсақ, онда біздің елімізде кез келген мәселеге деген үлкен өркениетті көзқарас қалыптасады. Иманды биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ дейді қазақ. Солай ғой. Сондықтан дағы билікте отырған адам болсын, егер оның жүрегінде тазалық болатын болса, адамдарға деген жанашырлық болатын болса, ондай жемқорлықтан неге басқа шаруалардың барлығына жиіркенішті көзқарасы болатын болса, ол адам ондай іске бармайды. Осыдан бірнеше жыл бұрын, 90-шы жылдары, әрбір құжат алу үшін біреуге бірдеңе беру керек болды. Бүкіл халықтың арасында соның өзі бір әдетке айналып кеткен сияқты болды. Мәселен, қазір халыққа қызмет ететін орындарды соңда ашып ек, елдің барлығы сол жерге барады. Анау жемқорлықтың бәрі жойылып кетті өзінен өзі. Міне осында жариялық керек. Келген адам бірақ терезеден келеді дағы, жаңағы жеке құжатын көрсетеді дағы, өзіне керекті анықтаманы алып кете береді. Бұлардың арасында адам мен адамның арасында ешқандай жаңағы жемқорлық жасауға мүмкіндік тумайды. Міне осындай дүниелерді кеңейту керек. Міне осы тұрғыдан келгенде біздің партиялық доктринаның ең басты мәселесі әрбір тұрғынның, әрбір адамның, әрбір партия мүшесінің жемқорлыққа қарсы күрес мәдениетін қалыптастыру. Өзінің жүрегіндегі адалдық, тазалықты, имандылықты ұялату мәселесі ең басты мәселе. Егер халық оған белсене араласпайтын болса, ол жасырын түрде немесе бір күштеу жолымен жүргізілетін болса, ол жерден ешқашан да әділеттілік шықпайды. Нұсқау ретінде айтатынымыз, егер сіз жол ережесін бұзған болсаңыз, сізге айыппұл салынса, айыппұл толық мөлшерде төленіп, заңға сәйкес өмір сүру керек. Пара бергенше одында үкіметке пошлина ретінде, оның төлеуі де қазір жеңілдетілген. Мысалы, терминал арқылы ешқандай кассаға, ешжерге кезекке тұрып қажет жоқ, терминалға барып, терминалдан төлеп, ол онлайн бірден біздің серверге түсіп тұрады, өзі жабылып тұрады. Одан басқа жаңа сенімшілік білдірмейтіндер келіп біздің кассадан төлесе де болады. Халықаралық ұйымдар ұдайы социологиялық әдістермен парақорлықтың деңгейін зерттейді. Ең жақсы жағдай, ең төмен парақорлық деңгей
ол Батыс Европада. Дания, Норвегия, Ұлыбритания. Келесі деңгейде, мынау дамушы елдердің ішінде демократиясы кішкене бекіген мемлекет. Ал үшінші деңгейде ол жағы не демократиясы жоқ, өте кедей мемлекеттер, олар ешкімді айшайға қарамай коррупциясын жалғаса береді. Енді Сингапурдың жағдайы өзгеше, ол жағы шағын мемлекет, бір ғимараттың төбесінен бүкіл мемлекетті көруге болады. Шекаралардың. Азиялық мемлекеттердің ішінде пәрменді парақорлықпен күрескен мемлекет Сингапур. Батыс Европада ұзақ демократиялық дәстүр бар. Коррупция жасалады, бірақ тез ұсталады. Бұл мәселенің ешқандай шешімі жоқ. Бұл сіздің мәселеңіз аса қиын мәселе. Мысалы, бұл дәрігер болатын болса, емдеудің орнына бізде мысалы мынандай дәрілер жоқ, мынандай орын жоқ, ауруханада орын жоқ деген сияқты неше түрлі осы мәселені күрделендіре түседі. Ал енді жаны қысылып тұрған адам осы мәселені шешу үшін ең оңтайлы жолы пара беру деп ұғады және көбінесе соған барады мысалы деген. Қылмыстық кодексінің өзінде көрсетілген пара алумен көбіне, иә, сонымен ұсталған адамдарға қатысты екінші рет қызметке, мемлекеттік қызметте ешқашан бола алмайды деп. Парақорлыққа байланысты қылмысқа қатысты үш субъектісі болады. Пара алушы, пара беруші және делдал адам. Оларға қатысты әрине әртүрлі жауаптылық қойылатын. Пара алушыға байланысты және пара беруші 50 айлық көрсеткішке дейін. Ал делдал адамға берілетін біздегі қылмыстық кодекстегі жауаптылығы болса 10 айлық көрсеткішке дейін белгіленіп тұр. Әрине олардың бәрі бір жылдың ішінде бірінші рет қайталанғанда, бір жылдың ішінде тағы бір рет болатын болса, оларды екі есе де өседі. Пара алушыға байланысты 70 айлық көрсеткішке дейін, пара берушіге дейін 70-ке дейін, ал делдал болуға байланысты 20 айлық көрсеткішке дейін. Қылмыстық кодексінің өзінде ол дұрыстап бәрі көрсетілген 2 айлық көрсеткішке дейінгі берілетін ақшалай мөлшері немесе соған теңестірілген заттар көлемі болатын болса, оған дейін ол пара деп саналмайды. Бірақ ол бірінші рет қана ұсталған жағдайда. Екінші реттен бастап қылмыстық бұзушылық деп есептеледі. Бізде берілген көрсеткіш ол мемлекет тарапынан қойылады. Осы жылғы бізге қойылған саны бойынша 1982 теңге. Бір айлық көрсеткіш. Сонда 2 айлық көрсеткіш 4000 теңгеге жетпейтіндей сома 3900-дің шамасы. Содан аспау керек. Ондай нәрсе біздің де басымыздан өтеді. Ақиқатында бізде жол ережесін бұзып қоямыз. Бізде де осындай жағдай болады, бірақ түсіп барып, түсіндіріп айтып жатамыз. Болмаса, бұл енді заң ғой десе, жазыңыз деп апарып төлеген нұрстендер болады. Бірдеңе болса, мемлекеттігін алай береміз. Заңдығын алай береміз. Жоқ, ағайындар, мемлекеттік тікелей органдардың өзінде шығарылып болған заң бар. Ол заңның ішінде берме деп тұр. Ал енді мемлекет қызметкеріне алма деп тұр. Қарапайым, біз адам өзімізге қалыптастырып қойғанбыз пара беруді. Неге десеңіз, әй, мынаны бере саламды, құтыла саламын ғой. Құранда да айтып тұр ғой, атиуллаху ва атиу расул ва улил амри минкум. Аллаға мойынсындар, пайғамбарымыз сойса мойынсындар, өздеріне шыққан әмірге мойынсындар. Бізге әмір не деп жатыр? Пара бермеңдер деп жатыр. Әмір не деп жатыр? Пара алмаңдар деп жатыр. Осы мемлекеттің заңынан тысқары жұмыс істеймін деп қаншама адам қазір абақтыда темір тордың ішінде жатыр. Беруші де, алушы да. Дидар, неге сен маған бірден пара бер деп айттың? Енді сен өзің айтып тұрсың ғой. Олар сенің құжаттарың ана жері дұрыс емес, мына жері дұрыс емес деп қайта-қайта сені қайтарып жүреді деп. Бірдеңе дәметіп тұрған шығар? Білмеймін. Енді не істемексің? Жүресің бе осылай шапқылап? Парақорлықты жою үшін не істеу керек? Пікір. Біз ештеңе істей алмаймыз ғой. Бермес үшін алмас үшін заң бар, сол заңды қаталырақ қолға алу керек. Енді оны көпшілік бірігіп, бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Бірлік болса тоқтайды ғой, тоқтамай қайда барады? Білмеймін мен. Құзырлы органдар айналысу керек онымен. Халық болып қарсы шыққанда да қайсысына қайсы біріне қарсы шығасың параның. Заманың түлкі болса тазы болып шығал деген мақал бар. Соны бетке ұстайды да көп адамдар әгі. Сонда жасағысы келіп тұрады да. Оны мен келісмеймін. Адам өзінен бастау керек алдымен. Қалай тоқтатамыз енді оны? Адамның айтып адамның санасынан жеткізе алмайсың мүмкін. Оны қалай тоқтатуға болады? Оны тек қана жаңағы әлгі неше түрлі жолмен ұстап жатыр ғой. Солай ғана тоқтатуға болатын шығар. Бәрі жақсы болатын шығар. Аллаға көп сыйыну керек. Пайым.
Егер жаңа 5 күнде сізге мемлекет қызмет көрсетпесе, сіз тиянақты нәтижелі құжат алмасаңыз, біздің 1494 деген нөмірге хабар жеткізсе, біз оны білеміз, неге олай болды деп. Әр мемлекеттік мекеменің жанында қоғамдық кеңес жұмыс жүріп жатыр. Барлық саланың өкілдері бар. Біздің департаменттің лауазымды қызметкерлері әр аудандық сыбайлас жемқорлыққа қарсы кеңеске енгізіліп отыр. Ең негізгі күрделі сұрақтары аудандық кеңестің алақанда болады. Мына жерде КСК жұмыс жасамай жатыр ма? Мына жерде жаңа больницада өте кезектер көп пе? Мына жерде халыққа көрсететін қызмет орталығында электрондық жүйе жұмыс істемей қалды ма? Соған сәйкес көп адамдар жаңағы кезекте тұрмай-ақ бара бергенше пара берейік деп айқайлап бастаса, ол қоғамдық кеңес уақытылы ұсыныстар беріп, уақыты сол жердегі кемістіктердің бәрін дұрыстау. Халықтың құқықтық мәдениеті жоғары болу керек. Заңдарды саралау керек. Соттарда әрбір талап, әрбір арызға мән беру керек. Біреуді ойбай, міне бүгін бәленбай жек қойыпты, ішіп қойыпты, алып қойыпты деп апарып, оны отырғызып қоюды емес мәселе. Соның себебін табуды. Оның тамыры қай жерде жатыр? Неге ол ондай дүниеге барды? Немесе осы неге кеңінен тарап отыр? Сондықтан дағы мәселенің салдарын мен күресу дейміз, мәселенің себебін мен күресу. Қазір енді 10 жылға арналған Нұр Отан партиясының бастамасы менен елбасы бекіткен жаңағы жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі іс-қимыл бағдарламасы бар. Осы бағдарламаның ең басты дүниесі қоғамдық қозғалысты күшейту, жариялықты ұлғайту. Бүкіл мемлекеттіктің қоғамның ортасында алып бар, дендеп баратқан дерті бүкіл халық болып емдеу. Соған қарсы жұмыла көрсетін болсақ, жария көрсетін болсақ, онда одан жақсы нәтиже шығу керек. Қазіргі үлкен тағы бір мәселе бұл мемлекеттік мекемелердің қоғамның алдындағы жауапкершілігін күшейту. Қоғамға жауапты мемлекет құру. Елбасының қазіргі 100 қадам бағдарламасындағы қойылып отырған ең басты мәселенің біреуі осы халықтың алдындағы, қоғамның алдындағы есепті мемлекетті қалыптастыру. Одан кейін мынау сот реформасын жүзеге асыру мәселесі. Осының бәрі айналып келгенде мынау жаңағы жемқорлыққа қарсы күрестің кешенді түрде жүргізудің амалдары деп ойлаймыз. Осы 100 қадамды жүзеге асыруда осындай үлкен істер бар. Неғұрлым адам пара бермесе, яғни парақорлыққа жойылады. Егер қоғам болып осы пікірді ұстанатын болсақ, егер осыны мойындайтын болсақ, мойын ұсынатын болсақ, біздің елде де парасыз өмір сүруге болады. Заңды білетін, өз құқығын өзін қорғай алатын тұлға болатын болса, парақорлықтың көзін жойғанға бір ашылған жолы болар еді. Бұл салада біз көп жұмыс атқарып жатырмыз. Әр қызметкермен, әр полиция қызметкермен жеке әңгіме құрап, жеке тәрбиелік жұмыстар өткізіп, одан да басқа жаңағы техникалық жабдықтау жағынан да қазіргі таңда үлкен жұмыстар өткізіліп жатыр. Оның ішінде әр патрульдік көліктің ішінде біз бейнерегистратор, видеорегистратор дейміз орнатылған. Ол видеорегистратор жаңағы сыртта емес, іште де түсіріп отырады. Яғни қызметкерлер не туралы, қандай әңгіме қарап отыр, не айтып отқанын бәрін түсіріп отырады. Осы биыл енгізген жаңалық, әр инспектордың мынандай кеудешесінде арнайы жаңағыдай мобильдік бейнебақылау құралы орнатылған. Параға байланысты заңнамамызда бәрі дұрыс. Оның тәжірибеде жүзеге асуы қиында. Кейбір кезде оны мысалы парақорлық деп сотқа дейін жетеді де, өкінішке орай ол жерде саралауы кезінде ауыстырып кетеді басқа қылмыс, оңай түріне, жекешеленген түрлеріне, сол арқылы қылмыстық жауаптылықтан босатылып жатады. Парақорлықпен күресуде дүниежүзілік тәжірибені қарастыру керек, жақсы жақтан. Біз түгел таза көшірумен айналыспау керекпіз олардағы бар заңнаманы. Біз өздерімізге қажетті жерін, өздерімізде өмір сүре алатын заңдарды жүзеге асыру керекпіз, оны енгізу керекпіз. Бізде де заңдарымыз бәрі жақсы көрсетілген осы жағдайда.
Бирок заңды билмөшүлүккө байланыштуу өкүнүчкө орой осындай болуп жатат. Аллах Тагала Шарх сүрөсүндө Алям Нашрах деп басталатын сүрөдө Аллах Тагала айтат: "Шын мааниде кыйындык менен жеңилдик бар. Ал энди шындыгында" деп жаны эскертип жатыр. "Иннама аль-усри усро" деп кеп тур. "Шын мааниде кыйындык менен бирге жеңилдик бар" деп жаны айтып жатыр. Акыйкатында бул ар кыйындык менен бирге жеңилдиктин бар экенин унутпабыз керек биз. Onun barlığı şeşilet. Sonra ağayınlar, bu yerde tek kana bir Allah'a tavakkal kılamız. Hiç kimge para vermesin ak, dua kılıp çıktı. Üç adam öngörge tüsüp etkin kese bilesizler. Kattı jağın bir jawab, ağızın jawab kılın kese. Sonda da keledi. Kalay çıkkanı. Özlerinin amaldarını aytıp Allah'a jalvarında Allah çıkardı. Elhamdülillah. Sol siyahtı bağırlar, ağırlıkmen birge jeğildik bar ekenini unutmayık. Ol para degen nerse adamdı tozakka jeteleytin jol boğandıktan. Bu dünyanı gana oylamayık. Bu dünyanı gana oylap, erten ahiretimizde umut ketpeyik. Yani Kur'an'da Allah Tağalanın bir keremet ayatlarında aytadı. Eğer de bir kavim özün özgertpeyinşe deydi, ol kavimde Allah özgertpeydi deydi ağaylar. Ол қауымды Аллах өзгертпейді дейді. Сондықтан біз өзімізден бастауымыз керек. Өзімізді өзгерте білуіміз керек. Сондықтан құрметті бауырлар, енді сіз осы иман, ислам жолында жүргендіктен басқа адамдарды біз неге шақыруымыз керек? Осы парадан тыйылуға шақырсақ, бұл нәрсеміздің барлығы не болады? Әлхамдулилла, келешегіміз парасыз өмір, харамсыз өміріміз басталады. Қалай жағдай? Жақсы. Алдындағы жұмыстарыңды бітірдің бе? Иә. Сенің телефонына хабарластым, барлық құжаттар дайын болды. Сонда сен оларға ештеңе берген жоқсың ба? Шыныңды айтшы. Иә, бірде бір тиын бермедім. Саған өтірік айтпаймын ғой, дейді. Ендеше пара бергенше бара бер деген дұрыс болып шықты ғой, иә? Иә, иә. Дәл солай.